Ассалаумалейкум, Америкадағы жігіт арнасына қош келдіңіздер. Америкадағы почтаның жұмыс жасайтын жолын көрсетейін деп сіздерге. Олар почтаны екіге бөледі. Бірінші почта кәдімгі конверттер, кішігірім қағаз, хаттар. Ол үшін бір бөлек бөлме бар осындай. Сөйтіп кілттеулі жәшіктер бар. Сол әрбір тұрғынның өзінің кілті болады, өзінің жәшігі. Ашасыз да, ал сол келіп атқан конверттерді аласыз. Ал егер үлкендеу бір заттар болса, қораптар, айтақ бір тауарларды тапсырыс беріп сіз сатып алатын болсаңыз, осындай жерге алып келеді да, осындай бір жәшіктерге салып кетеді. Мінекей мына сіз көріп атқан ортада бір компьютер бар, соған жаңағыдай құпия сөзіңізді, логиніңізді енгізесіз да. Сөйтіп сізге келген почтаның есігі ашылады. Қайсы екен білмеймін, соны қазір мен сізге көрсетейін. Өзімдікін енгіземді, қай жерден ашылғанын көрсетемін. Мінекей өз логинімді енгіздім. Енді пин дейтін бір құпия сөзім бар, 4 цифрдан тұратын. Соны енгіздім. Енді мына Enter дейтін кнопканы бассам, құда қаласа ячейка ашылады. Содан затымды аламын. Соны көрейік қалай болатын. Мінекей, мына құлаққа салатын сотканы тыңдайтын құралды сатып алып едім. Орысша наушник дейді ғой. Одан кейін мына бетке жағатын бір крем бар. Мен мына бетін құрғап кетеді да, терім ашып кетеді. Кейбір кезде соны крем сатып алған, бір Корея жасайтын бір крем. Олар енді азиаттардың терісін жақсы біледі. Корейстермен құсаймыз ғой. Сөйтіп сол теріме бетім ашыған кезде жасаған кремді алғам, сол келген ғой маған. Сол осы Америкада жігіт арнасында қалыңыздар. Сау саламат болыңыздар.